Талдықорған газетінің журналистері жыл басынан бері жалақы алмаған. 2 ай бойы тегін еңбек етіп баспаханаға қарызданып қалған басылым тура 30 жылдық мерейтойы күні өз жұмысын тоқтатты. Өркімізді аспанға тұрып қонатын кезінде біз міне осындай тоқтатуға мәжбүр болып отырмыз. Газет ұжымында бүгін 30 жылдық мерейтойға арналған салтанатты шара болу керек еді. Бірақ оның орнына жалақы мәселесі көтерілген, көз жас төгілген жиын өтті. Мен осы жерде 30 жыл жұмыс істедім. Мен 30 жыл менің бір ішімнен шыққан бала сияқты, әрбір нөмірі мен үшін қымбат. Газет бүгін тоқтап тұрғаным біз үшін өте өкінішті жағдай енді. Соның бәрі мен қаражатқа кеп тіреліп тұр. Әр қайсымыз үйге баруға бетіміз жоқ міне. Соңғы бірнеше жылдан бері тендер деп тентіретіп жіберді. Ал енді қазір өткен жылы біздің ұжымдағыдар 4 ай зарплата алмай газет шығарып келді. Жылдың соңында әйтеу там-тамдап бірдеңе алды. Ал енді міне биылғы жыл басынан бастап әлі зарплата алмай келе жатыр. Сонда да газеттің еш ақсатпай, газеттің жұмысын тоқтатпай алып келдік бүгінгі күнге дейін. Ұжымдағы кейбір қыздар жеу келуге мәжбүр, үйінен тамаққа келуге мәжбүр. Зат бағасы болса мынау күннен күнге қымбаттап бара жатыр. Оны тежеп жатқан ешкім жоқ. Қалалық әкімшіліктің қарамағында болған басылым өткен жылы сатылымға шығарылған. Оны газеттің бас редакторы Гүлжанат Нұршанова сатып алғанмен 4 айдан бері әділет департаментіне тіркей алмай жүр. Талдықорған қалалық әкімдігі аппараты қарызы бар сатушы жақтың қарызы бар деп біз сатып алушы жақ тіркелмейтінін хабарлады. Өйткені заң бойынша сатушы да сатып алушы жағында да екеуіндер қарыз болмау керек. Сондықтан сатушы жағынан қарыз болғаннан кейін тіркелмедік. Басылымның баспахана алдында да берешегі бар. Газеттің осыған дейінгі сандары қарызға шығарылып келген. Енді одан ары қауғаланып қалмас үшін редакция жұмысын тоқтатты. Әкімдіктегілер мұндай жағдай мемлекеттік ақпараттық тапсырыс заңының өзгеруіне байланысты туындады деп отыр. Бұрын мемлекеттік тапсырыс арқылы өткізіліп келген жаңағы байқауларымыз биыл бір көзден бір ұйымдастырушы арқылы өткізілу керек. Бұл жерде енді біз Алматы облысы бойынша облыстық ішкі саясат басқармасы бүкіл облыстағы аудан қалаларға ұйымдастырып осы жеңімпазды анықтап беру керек болатын жаңа әдістемеге сәйкес. Ол әдістеменің қазір құжаттары даярланып жатыр. Талдықорған газетімен қатар жекеменшікке өткен өзге аудан қалалық басылымдар да қаржылық қиындыққа тап болды. Енді олар конкурс ойнатылып, оның жеңімпазы атанса ғана бөлінген қаражатқа қол жеткізе алады. Шыңғыс Қалиден, Қуаныш Түргенбаев, Хабар 24, Талдықорғаннан.